Биыл қазақ даласында тұңғыш рет ашылған Абай атындағы қазақ ұлттық педагогикалық университетінің құрылғанына 90 жыл. Атаулы датаға орай Алматыда Еуразия педагогикалық университеттер қауымдастығының ұйымдастыруымен ауқымды форум өтті. Үздіксіз педагогикалық білім, дәстүр мен жаңашылдық атты тақырып аясында болған алқалы жиынға әлемнің 24 елінен 120-дан астам адам келіп қатысты. Білім саласындағы дәстүр мен жаңашылдыққа арналған форумда бірнеше мәселе талқыланды. Солардың өзектісі орта білім. Яғни орта білім беретін білікті ұстаз үздік педагог даярлау. Осы жолда ғалымдар мұғалімнің әлеуметтік статусына қатысты пікір білдірді. Олардың сөзінше ұстаздың еңбек ақысын көтеру арқылы бұл салаға білікті мамандарды тарту қажет. Оқытушыға талап қою үшін олардың табысы жақсы болуы тиіс. Кейбір елдерде, мысалы Сингапур елдерінде мұғалімдік бір орынға 7 адам таласады екен. А бізде өкініш көрей, кейбір мамандықтарға мемлекет қаражат беріп, әзірлейді мемлекетті грант арқылы. Кейін олардың барлығы жекеменшік секторға, трансұлттық корпорацияларға, болмаса жалақысы жоғары қызметтерге кетіп қалып жатыр. Жиында тек Қазақстан емес, Евразия кеңістігіндегі педагогикалық білім саласының келешегі, көршілес елдерде қолға алынған реформалар талқыға түсті. Ал АКШ, Франция, Ұлыбритания, Австрия, Польша сияқты мемлекеттердің педагогтары үздік тәжірибелермен бөлісті. Біздің көптеген мәселелеріміз бір-бірімізге ұқсас. Тәжірибе тұрғысынан да, технологиялық әдістеме тұрғысынан да. Бірақ қазір әлемде заманауи цифрлы білім беру үрдісі қарқын алып келеді. Сондықтан білім саласы тығыз байланыста болғандықтан осы жаңашылдыққа бірге дайын болуымыз керек. Форум аясында еліміздің жоғары оқу орындары ректорлар кеңесінің мәжілісі де өтті. Ғалымдар бәсекеге қабілетті жоғары білім беру мәселесін пысықтады. Олар ТМД елдеріндегі үздіксіз білім берудің ұлттық моделін қалыптастыру тетіктерін қарастырды. Амангелді Степан, Ержан Жаңбырбай, Қазақстан ұлттық телеарнасы.